Қазақстан алдағы 2 жылда Ресейдің мұнай өнімдеріне деген тәуелділіктен арылады. Осы уақыт аралығында еліміздегі мұнай өндейтін 3 зауыт модернизациядан өтіп, ішкі жанармай нарығын отандық мұнай өнімдерімен 100% қамтамасыз етеді. Ал бүгінде біз бензиннің 1 миллион тоннасын көрші елден тасымалдап отырамыз. Алайда оң өзгеріс бензин бағасының төмендеуіне айтарлықтай әсер етпейді, дейді энергетика министрі Қанат Бозымбаев. Егер үш сауатты модернизация жасау бітірсек, онда бізде осы бензиннің көлемі тек қана біздің сұранысты жаппай экспорттауды бір жарым миллион артығымен экспорттауды мәселесін қарайтын боламыз. Бірақ бензиннің бағасы қандай болады, қазір кім айта алады оны? Өйткені мұнайдың бағасы қандай болса, сондай бензин бағасының тенденциясы бағасына әсер ететін түрі бар. Бозымбаев өзінің халық алдындағы алғашқы есептік кездесуінде газ мәселесіне де тілге тиек етті. Мәселен, 2 жылдың ішінде көк отын мен 600 елді мекен қамтамасыз етіледі. Бұл газға зәру Қызылорда, оңтүстік Қазақстан, Жамбыл және Алматы облыстары. Солтүстікті айтсақ, бұл мәселе басқаша қарау керек. Либо Ресейден алып келу керек, құбырмен тарту керек, немесе не қарашығанақтан. Бұл мәселені келесі жылдарда біз талқылайтын боламыз.